Атырауда студенттердің жаппай улануына кінәлі адам анықталды. Көпбалалы отбасыларды Елордадан өзге өңірлерге көшіру жалғасады. Шығыс Қазақстандағы 40 мың гектар жер Қытайға беріледі. Ақпарат шындыққа жанаса ма? Елімізде туристік қызмет көрсету ережесі өзгерді. Армардақ тағайын Атамекен бизнес телеарнасын тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Атырауда колледж студенттерінің жаппай улануының себептері анықталуда. Бұған дейін хабарлағанымыздай, кеше құрылыс және сервис колледжінің оқу барысында оқыс оқиға тіркелді. Білім ордасына жағымсыз иіс таралған, соның әсерінен балалардың тынысы тарылып, өздерін жайсыз сезінген. Салдарынан 20 студент ауруханаға жеткізіліп, жетеуі жансақтау бөліміне жатқызылды. Дәрігерлердің айтуынша, қазір студенттердің денсаулығына қауіп төніп тұрған жоқ. Лесенсан бойында жүр алмады бізе, өйсе шаман бәріміз жүтері басымыз ауып, сұм бәріміз ашар жүр. Аталмыш фактіге қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Тексеру барысында аталған оқу орнының 2002 жылы туылған студенті ғимараттың ішінде бұрышта газ баллоны шашқандығы анықталды. Аталған факті сотқа дейінгі тергеу тексерудің бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабы 1 бөлім бойынша тіркелді. Ал Елордада 4 адамның қаза болу себебін арнайы құрылған комиссия анықтайды. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің ресми сайтында жазылған. Комиссияны Нұр Сұлтан қаласының бас мемлекеттік еңбек инспекторы басқарады. Оның құрамына қызметкерлер мен жұмыс берушінің өкілдері кірді. Қайғылы жағдай кеше болған еді. Қайтыс болғандардың барлығы да Астана су арнасы коммуналдық қызметінің жұмысшылары. Олар құдықта жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан. Анықталғандай, жұмыс барысында біреуі құдықтың ішіне түсіп кетіпті. Артынша оны құтқару үшін бірінен соң бірі 4 адам түскен, бәрінің бас айналып ажал құшқан. Бір жұмысшы ғана аман қалды. Ол ауруханада жатыр. Ал жауапты органдардың айтуынша сақтық шаралары ескерілмеген болуы мүмкін. Азаматтар метан газынан уланған деген болжам да бар. Қаламқас кен орнында апаттық жағдай жоқ. Бұл туралы энергетика министрлігі хабарлады. 40 сантиметр биіктікке атқылаған газ бен су 22 мамырда өртке қарсы қызмет өкілдерін аяқтарынан тік тұрғызған еді. Төтенше жағдайда ауыздықтау үшін бір автоцистерна су кеткен көрінеді. Аталмыш жайт бойынша жедел штаб ұйымдастырушылық техникалық жұмыстарды қолға алып, жұмыс жоспарына сай грифон тиеуді бастаған. Ұңғыманың сағасынан қысымды өршіту жүргізіліп, грифонды қашалау жұмыстары жүргізіліпті. Нәтижесінде 8 ұңғыма тоқтатылған. Алматыда 16-шы Еуразиялық медиа форумы жалғасып жатыр. Бүгінгі әлем шынайылық трансформациясы ма тақырыбына арналған халықаралық шара шеңберінде ақпарат құралдарындағы сандық жүйе туралы әңгіме қозғалды. Оның сынаққа төтеп беру мүмкіндіктері сөз болды. Виртуалдық әлемнің жаңа жұлдыздарына айналып бара жатқан блогерлер де тақырыпқа арқау болмақ. Бұдан басқа тағы қандай медиадағы мәселелер талқыланды, оны халықаралық форумда жүрген алматылық тілшіміз Әнуар Карбозовтан сұрап білейік. Ол дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шықпақ. Әнуар, қайырлы күн, сен тікелей эфирдесің. Я рахмет, қайырлы күн, Қайырбек. Еуразиялық медиа форумның 16-шы Еуразиялық медиа форумының 2-3 күні жалғасып жатыр. Әдеттегідей бүгінгі панельдік сессияларда бірқатар маңызды тақырыптар талқыға түсіп жатыр. Бүгінгі күннің маңыздысы, ең актуалдысы деп айтсақ та болатын шығар, бұл блогерлер, виртуалды әлем мәселесі, дәстүрлі бақ мәселесі. Осы тұста екі тараптың кемшін тұстарын, жақсы тұстарын бірдей айтып бере алатын жақсы бір спикерді шақырып отырмыз. Бұл белгілі журналист, блогер Аман Тасыған. Қайырлы күн, Аман. Күні кеше Армения президенті Армен Саркисян бір ғана смартфонның күшімен әлемде реформа жасауға болады деді. Осы тұста қазіргі таңда виртуалды әлем дәстүрлі бақты қаншалықты озып келеді, болмаса қанша уақытта озып кетуі мүмкін? XYZ ұрпақтары, яғни үш ұрпақ есейіп
ересек болған ұрпақтар теледидар қарайды әлі күнге дейін. Бірақ жастар өсіп келе жатыр, яғни зет ұрпақ өсіп келе жатқан ескерсек, жастар олар бір жасынан бастап қолына смартфонмен өсіп келе жатыр. Сондықтан да келешекте Қазақстанда да болсын, әлемде де болсын, осы жаңа медианы қолданатын адамдардың қатары артқан кезде дәстүрлі журналистика сәл-сәл бәсеңдеуі ықтимал. Және де тағы да бір айтатын нәрсе, қазіргі күннің өзінде де кез келген өз-өзін сыйлайтын телеарна әзіргі уақытта YouTube-та өздерінің платформасын ұстайды. Өзінің жасаған хабарларын YouTube арқылы таратып отыр. Сондықтан да осының өзі көп нәрсені аңғартады. Бұл жерде телеарна басшылары ойлану керек жаңаша. Сонымен қатар еркін сананың ұрпақтары өзі секілді еркін адамдарды теледидардан көрмегендіктен әлеуметтік желіде, ғаламторда еркін санада жұмыс жасайтын адамдарды байқаған кезде міндетті түрде өзі секілді адамдарды тауып алады, соларды көреді. Сондықтан да қазір сәл-сәл баяу шығар жаңа медиа, келешекте озуы әбде мүмкін. Мен сіздің жаңағы айтқан мысалдарыңызбен толықта келісемін. Болжам бойынша қанша уақытта озуы мүмкін? 10 жыл, 20 жыл? Мен енді Құдайға қарсы шықпайын, уақыт көрсетеді. Жақсы, көп рахмет, Аман. Қайырбек бізбен бірге Аман Тасыған журналист, блогер болды. Алдағы уақытта кешкі хабарымызда міндетті түрде осы мәселе жөнінде және басқа да маңызды мәселелер туралы толығырақ айтып беретін боламыз. Қайырбек. Түсінікті, Әнуар, рахмет. Еске салайын, Алматыдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Әнуар Карбозов. Жалғастырамыз. Сайлаудан кейін девальвация болады деген бос сөз. Бүгін Касси алаңында өткен жиында ұлттық банктың бұрынғы төрағаларының бірі Қадыржан Дәметов осындай мәлімдеме жасады. Тіпті қаржыгер қазіргі валюта нарығына оң бағасын беріп отыр. Айтуынша, бұған дейін доллар мен теңге арасында екі мәрте түзетулер жасалған. Сондықтан енді айырбас бағамының өзгеруіне негіз жоқ. 60 жастағы Қадыржан Дәметов ұлттық банкке 1998-99 жылдары басшылық еткен. Қазір Қазақстан қор биржа директорлар кеңесінің тәуелсіз мүшесі. Апта басында девальвацияның болмайтын айтып, бас қаржыгер Ерболат Досаев пен оның орынбасары Алекс Маликов та елді сабырға шақырғаны бар. Егер рубльдің бағамына қарасақ, мұнай бағасының 70 доллардан асып тұрғандықтан тұрақтылығын ұстап тұр. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Егер Қазақстан экономикасының өсімі 4%-ға жеткенін ескерсек, теңге бағамы да қалыпты. 380 теңгеден керісінше төмендеді. Осыған дейін екі рет валюта бағамы қымбаттап, оны реттей алдық. Сондықтан мен теңгенің құнсыздануының нақты себебін көріп тұрған жоқпын. Экономикада оны көтермейді. Сайлаудан кейін девальвация болады дегенде құрдақ бұрт. 40 мың гектар жер Қытайға беріледі. Әлеуметтік желіде Алтай Ньюс порталына сілтеме жасалған осындай ақпараттары біраздан бері жұртты дүрліктірген еді. Бірақ мәліметті Шығыс Қазақстан облысының әкімдігі жоққа шығарды. Облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы Виктория Барсукованың айтуынша, 40 мың гектар жер бұрынғыдай мемлекет меншігінде тұр. Оған болашақта құс жеміне арналған дәнді дақылдар егілмек. Әрі заң бойынша жер мемлекет меншігінде. Сондықтан учаскелерді сатуға немесе шетелдіктерге беруге ешкімнің құқығы жоқ. Қазіргі уақытта Ұржар ауданының аумағында 300 гектар жер мемлекеттік резервтен шығарылған. Осы екі учаскеге құс фабрикасын салу жоспарланған. Ауқымды құрылыс жұмыстарына қазақстандықтармен қатар шетелдік инвесторлар да қатыса алады. Жерді сату туралы әңгіме жоқ. Сонымен қатар Ұржар ауданында 40 мыңға жуық гектар ауыл шаруашылық телімдері. Құс фабрикасының жем шөп қорын қамтамасыз ету мақсатында мемлекет меншігінде сақталып тұр. Нұрсұлтандағы тұрмысы төмен көпбалалы отбасылар тағы Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан өңірлеріне көшіріледі. Қазір оларға тұрғын үй мен жұмыс қарастырылып жатыр. Бұл туралы біздің арна тілшісіне сұхбат берген Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің өзі айтты. Бұған дейін елордалық 42 жанұя екібастұзға барып орналасқан болатын. Оларға жалдамалы пәтер, тұрақты жұмыс беріліп, балалары мектеп пен балабақшаларға орналастырылған еді. Ал Ақтөбе облысында саяжайларда тұратын үлкен отбасылар сол аймақтағы елді мекендерге қоныс аударатын болды. Қай жерде жұмыс қолы керек сол жерге, бірақ енді ол жерде ең үлкен мәселе біз айтып отырмыз. Оларды көшіру үшін біз ең біріншіден олардың тұрғын үй мәселелерін шешуіміз керек, жұмыс мәселелерін шешуіміз керек. Содан кейін барып көшіреміз.
Қазақстанда 100-ден астам ауыл жойылудың алдында тұр. Бұл халық саны 50 адамнан аспайтын елді мекендер. Мұндай ауылдарда мектептер мен фельдшерлік пункттер жабылуы мүмкін. Кейбір жерде мектептер жабылып та қалған. Бұл туралы ұлттық экономика вице-министрі Ермек Алпысов құлағдар етті. Оның айтуынша, бала саны 15-тен төмен елді мекенде бастауыш мектеп жабылады. Сол себепті дамымай отырған ауылдарда әлеуметтік нысандарды салудың қажеті болмайды. Жарты мың тұрғыны бар өңірлерге 200-300 миллион теңге болатын су жүйелерін тартуға мүмкіндік жоқ. Вице-министрдің айтуынша, негізінен олар басқа іргелі ауылдарға қосылу жолымен жойылып барады. Жалпы ауыл ел бесігі жобасы аясында биыл 52 аудан орталығы жаңғыртылады. Бұл өз кезегінде 700 мың ауыл тұрғынының өмірін өзгертуге мүмкіндік береді. Бірінші тамыздан бастап сертификаттарының мерзімі өткен дәрігерлер денсаулық сақтау министрлігінің ақпараттық жүйелеріне қосылу мүмкіндігінен шектеледі. Бұл туралы вице-министр Олжас Әбішев хабарлады. Ведомствоның цифрландыру кеңесі мен ұлттық ақпараттық технологиялар мекемесі және e-license.kz порталы бірлескен ортақ жобаны іске қосты. IT бағдарлама клиникалық практикаға жіберілетін маманның сертификатына сараптама жасайды, яғни құжатының бар жоғын тексереді. Талдау нәтижесінде сертификаты жоқ 500-ге жуық медицина қызметкері жұмыстан қуылды. Тағы бірнеше дәрігердің жалған құжаттары анықталды. Қазақстанда туристік қызмет көрсету ережесі өзгерді. Мәдениет және спорт министрінің бұйрығына сәйкес, енді шетелге шығатын азаматтармен сақтандыру шартын жасасқан жағдайда ғана туроператорларға қызмет етуге жол беріледі. Келісімге отыру үшін турист өзі жайлы және қалаған сақтандыру ұйымы туралы толық ақпарат беруі қажет. Саяхатқа аттанбас бұрын турагенттік азаматқа жолдама, ваучер және сақтандыру сертификатын табыстайды. Оған қоса баратын ел жайында егжей-тегжейлі ақпарат жазбаша түрде беріледі. Егер азаматтар саяхаттап жүрген мемлекетте төтенше жағдай туындай қалса, туроператорлар өз есебінен жауапты органдар мен отбасына хабар беруі тиіс. Айта кетейін, осыған қатысты бұйрық 1 маусымнан бастап күшіне енеді. Қазақстан аумағына Ресейден азық-түлік импорттауға уақытша тыйым салынды. Әрине, барлық өңірінен емес, шектеуде көршілес елдің қиыр шығысына қатысты. Мәселеге аймақтан аусыл ауруының шығуы түрткі болған. Тұтыну тауарларының қатарында сиыр, қой, шошқа еті мен сүт және сүт өнімдері бар. Сондай-ақ бордақылау құралдары мен шеттен жеткізілетін жем-шөп пен арнайы қоспалар да кірген. Қазір аусыл ауруы бойынша ірі қара етіне Краснокаменка аймағында карантин жарияланды. Сондай-ақ Бурятия мен шекаралас өңірлерінің тұрғындарына мамандар азық-түлікті сатып аларда ветеринариялық анықтама құжаттарын көрсетуді талап етуге кеңес береді. Қазақстан Қырғызстаннан жеміс-жидек пен көкөніс әкелуге салынған тыйымды алып тастады. Бұл шешім өткен аптада Нұр-Сұлтанда екі мемлекеттің ауыл шаруашылығы министрліктері өкілдерінің арасында өткен келіссөз қорытындысы бойынша қабылданған. Яғни импорт көлемі арта түспек. Экспортты айтпағанда өзімізді ішкі нарықты қашан ауыл шаруашылығы өнімдерімен толық қамтамасыз етеміз? Осы тақырыпты арнайы маманмен талқылаймыз. Бізбен ауыл шаруашылығы министрлігі агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитеті төрағасының міндетін атқарушы Алмабек Марс тікелей байланыста. Алмабек, армысыз? Негізі Қырғыз елінен жеміс-жидек пен көкөністің әкелуіне салынған тыйымның себебі неде? Алмабек, жаңа айтып өткендей, Қырғыз елінен жеміс-жидек пен көкөністің әкелуіне салынған тыйымның себебі неде? Саламатсыз ба. 19 ақпан күні 2019 жылы біздер Қырғыз елінен алып келуге алма, хурма және картоп ке салынып еді тыйым. Бұл себебі басты бұл алып келген өнімдерді залалдырған мынау өнім карантиндік нысандар анықталғасын, соның ішінде сол себептерден өнімге тыйым салынды. Онымен қатар содан кейін мына Қырғыз елінің инспекцияның мамандары бірнеше рет келіп, біздерге тиісті ақпараттарын, құжаттарын алып келіп, атқарылып жатқан шараларын не істеліп жатыр, бұл мынандай фактта болашақта тіркелмеу үшін, болдырмау үшін біздің елге тек таза өнімді алып келу үшін
Сонымен қатар, осы уақыттан кейін, шектеу қойғаннан кейін, арнайы жол картасы бекітілді. Сол жол картасының нәтижесінде беріп отырған ақпарат, құжат, және де кепілдің арқасында мемлекеттік инспекцияның қырғыз тарапынан осы бүгінгі таңда осы шектеу тыйым алынып отыр 22 мамыр күні 2019 жылы. Я түсінікті. Енді осы салаға толығырақ тоқталсақ, жалпы бүгін парламентте Нұрлан Нығматулин ауыл шаруашылығы секторын сынға алған болатын. Ол етті экспорттаудың орны әлі күнге дейін импорттап жүрміз деді. Расымен көрсеткіштер де оған дәлел. Қашан ішкі нарықты өзіміз қамтып, оған қоса сыртқа тасымалдаймыз? Жалпы қазіргі жағдайда мынау шектеу алынғанмен біздер ішкі аумақта, осы республиканың аумағында ішкі аумақта арнайы 32 фитосанитарлық бақылау бекеттерін орналастық. Бұл бекеттер қазіргі таңда қызмет істеуде. Олар мына негізгі жолдарда орналасқан өнімдер өтетін. Бұл енді қырғыз елінен өтетін өнімдер, Ресей Федерация және де Өзбекстан Республиканың өтетін аумағынан жалпы осы жолдарда орналасқан. Қазіргі таңда мына бекеттер күшейтілу түрде мына карантиндік тексерістен өткізіп жатыр барлық өнімді. Сондықтан мына шектеуді алғанмен де қазіргі таңда жалпы мына біздің ел үшін фитосанитарлық ахуал үшін ешқандай қауіп қатер жоқ деп айтқымыз келеді. Жауаптарыңызға рахмет. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Қытай мен ақша арасындағы сауда соғысының шиеленісіне түсуі экономистердің берекесін кетірді. Олар жаһандық өсім құлдырайды дегеннен бастап, небір жағымсыз болжам жариялай бастады. Bloomberg сарапшылары одан келетін шығын көлемін есептеп үлгерді. Айтуларынша, әлемдік жалпы ішкі өнім 2021 жылға қарай 600 миллиард долларға азаяды. Толығырақ келесі бейне материалда. Уолл-стрит экономистерді жағымсыз болжам жариялады. Goldman Sachs, Namura Holdings пен JP Morgan бұрынғы жұмыстарын қайта қарастырып, мәліметтерін жаңартып жатыр. Namura ақыш жыл соңына дейін Қытай импортының 65%-на баж салығын көтеріп жіберетінін айтты. Қазір Азия елдерінің орталық банктері төл валюталарын сауда соғысының салқынынан сақтауға көшкен. Айырбас пунктеріндегі тұрақтылықты қамтамасыз етуде, бәсекеге қабілетті болу үшін девальвация жасау керек деп ақыл айтқандар да табылды. Дегенмен Қытай юаньды нығайтуға кірісті. Бейжіңдегі билік капиталдың жылыстамауы үшін инвесторларға ыңғайлы жағдай жасады. Оңтүстік Корея сауда соғысының салдарынан қанша қаржы жоғалтатынын санап әлек. Индонезия банкі рупидің бағамын тұрақтандыру жоспарын әзірледі. Қытайдың Хуавейіне жасалған соққы Азиядағы технологиялық орталықтарда бейжай қалдырған жоқ. Аймақтағы ауқатты ел саналатын Жапония экспорты болса, жыл басталғалы бері жоғары өсім көрсеткен жоқ. Америкалықтар инфляцияны шекті мөлшерде сақтай алмаймыз деп алаңдаулы. Дегенмен федералды қор жүйесі базалық пайыздық мөлшерлемені төмендетуге асығар емес. Протекционистік саясат әлемдегі барлық экономикаға әсер ететіні анық. Ең ықпалды мемлекеттердің бірі Үндістандағы сайлау аяқталып, бұрынғы премьер-министр орнында қалатын болды. Ол жақта да мәселе жеткілікті. Австралияда оңшылдар билікке келді. Қазір олар тұралаған экономиканы көтеру үшін салықты азайтып жатыр. Британиядағы экономика саяси дағдарыстың көлеңкесінде қалып қойды. Оңтүстік Америка елдері де саяси қателіктердің кесірінен сауда соғысының соққысына қарсы тұра алмауы мүмкін. Аргентинада гиперинфляция, Чилиде өсім тоқтаған. Перуде жағымды өзгеріс болғанымен Бразилиядағы экономикалық көрсеткіштер 3 жыл қатарынан көтерілген жоқ.